Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Әлем сауда үйінен алтын орлады деп ұсталған күдіктілерге қатысты алдын ала сот отырысы басталды. 12 кәсіпкерді тақырға отырғызған қос ағайынды кінәлерін мойындамайды. Неге? Соңғы уақытта Қарағанды аумағында ірі мөлшерде есірткі сақтау және сату фактілері күрт көбейген. Оған не себеп? Сүйінші 10 жылдан көшіп қонып сая таппай жүрген Тәттімбет атындағы өнер колледжі жаңа тұрақты ғимаратқа көшті. Өзекті жаңалықтардан бастайық. Әлем сауда үйінен шамамен 20 келі алтын ұрлаған күдіктілер сот алдында жауап беруде. Бүгін былтырғы жылдың ең атышулы ісіне қатысты алдын ала тыңдалым басталды. Сотталушылар орындығында ағайынды екі жігіт. Кінәлерін мойындамаған қос азамат тіпті бір мекенжай бойынша тіркелген болып шықты. Ашық түрде өткен сот тыңдалымына 12 зардап шегушінің тек 9-ы қатысты. Барлығы күдіктілердің қылмысты алдын ала жоспарлағанын бір ауыздан айтып отыр. Тақырға отырған кәсіпкерлер шығын толық өтелмейінше бір мәмілеге келмейміз деуде. Менің бірде бір қорғаушым жоқ, өйткені жалдайтын ақшам жоқ. Ал бұл күдіктілерді үш бірде адвокат қорғауға келді. Олар ақшаны қайдан алды? Сауда нүктемді тонап, сол қаражатқа қорғаушы жалдап отыр. Ал айыпталушылар Жандос Асанов пен Данияр Абдраманов сұрақтардан үндемей құтылып бақты. Қос ағайынды 35 пен 36 жаста. Ұрлық жасамас бұрын Әлем сауда үйінде күзетші болып еңбек еткен Жандос Асановтың екі кішкентай баласы бар екен. Ал екінші күдікті сотта бұған дейін байланыс маманы болғанын мәлімдеді. Бұған дейін жауапкершілікке тартылып көрмеген азаматтарды үш бірдей адвокат қорғаған. Олар процесте тергеушілердің өрескел қателер жібергенін айтады. 9 наурыздан бастап Асанов түрмеде заңсыз отыр. Тергеуші істі оқыған да жоқ, тексерген де жоқ. Заң бұзушылықтар өте көп. Сондықтан адвокаттар істі қайта тексеруге жіберуді сұрайды, бірақ бұған зардап шеккендер түбегейлі қарсы. Өйткені 10 томдық қылмыстық іс созылып кетеді дейді. Бізге ұрланған алтын бұйымдардың жартысын ғана қайтарды. Басқа бөлігіне ол өмір сүріп жүр. Бостандыққа шығу үшін адвокаттарды жалдап тамақ ішіп жүр. Қос тарапты тыңдап шыққан судья істі қайта тексеріске жіберетінін немесе басты сот отырыстары тағайындалама ол жағын ертен шешет. Өз кезегімізде біз сот отырысын бақылайтын боламыз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда облыстық ішкі істер департаментінің есірткі бизнесімен күрес басқармасының мамандары 125 килограмм марихуананы отқа өртеді. Аса ірі көлемде есірткі сақтаған үшін күдікті азаматтың үстінен қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу шаралары жүргізіліп жатыр. Мамандар соңғы уақытта Қарағанды аумағында ірі мөлшерде есірткі сақтау және сату фактілерінің күрт көбейгендігін айтады. Бұл қаптың іші толы кәдімгі есірткі заттары. 25 келі марихуана мен бір келіге жуық героин есірткі саудасымен айналысқандардан тәркіленген. Ішкі істер департаментінің есірткі бизнесімен күрес басқармасы мен прокуратура қызметкерлерінен құрылған арнайы комиссия тәркіленген затты айғақтың бәрін отқа жақты. Бүгін 27 сәуір күні ішкі істер департаментінің қызметкерлері және прокуратура мамандарымен бірігіп тәркіленген есірткі заттарын өртеп жатыр. Бұл наурыз айынан бері ғана қозғалған қылмыстық істердің заттай айғағы. Ішкі істер саласының мамандары жылына тонналап есірткі заттарын жоқшақта заңсыз әрекетті кәсіп қылғандардың саны азаяр емес дейді. Тіпті шетелден ғана тасымалданатын есірткі заттарын қазір Қарағандыда өсіретін болған. Оған тағы бір мысал күні кеше ғана Теміртау қаласының 29 және 45 жастағы екі азаматының үйі мен көлік тұрағын тексеру барысында 13 қап марихуана табылған. Барлық тәркіленген есірткі заттары 200 келіден асқан. Облыстық ішкі істер департаменті ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасы қызметкерлерімен жедел іздестіру шаралары барысында Теміртау қаласының 29 және 45 жастағы екі азаматы анықталып ұсталды. Ұсталған азаматтардан 200 килограммнан астам марихуана есірткі заты тәркіленді. Бүгінгі таңда күдіктілер уақытша ұстау изоляторына қамалып, оларға қатысты қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Айта кетейік, соңғы уақытта сәрі көлемді есірткі сақтау фактілері Қарағанды қаласында күрт көбейген. Жыл басынан бері тексеріс шараларының нәтижесінде жарты тоннадан асатын есірткі заттары табылған.
Жанайдар Мәкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Жезқазған қаласының жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің басшысы өзіне заңсыз 270 мың теңге сыйақы аударған. Бұл туралы облыстық әдеп жөніндегі кеңесте мәлім болды. Сондай-ақ отырыс барысында тәртіп бұзған бірқатар мемлекеттік мекеме басшыларының ісі қаралып, тиісті жаза тағайындалды. Әдеп департамент басшылары отыр, мысалы біздер сонда не елдерге тренерлер туралы приказ қабылдамаймыз ба? Бізді бір жас қала сақталып отырсыз. Мен қол қойған жерде фамилиям жоқ, оны мен өзім білдім, өзім. Сонда егерден кейін сізге біреу айтты ма, сен шығында 270 мың теңге жатыр ғой деп айтамын. Кеңес мүшелерінің алдында ақталуға тырысқан алғашқы айыпты Жезқазған қаласының жұмыспен қамту бөлімінің басшысы Хамзат Жаналин болды. Түскен шағым бойынша мекеме басшысы жаңа жұмыс орнына келген бойда сынақ мерзімі бітпестен өзіне қомақты мөлшерде сыйақы аударған. В ходе служебного расследования установлено, что Жаналин назначен руководителем отдела. Қызметтік тексеру жұмыстары барысында Жезқазған қалалық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар бөліміне 2016 жылы қазанның 5-нен 2017 жылы қаңтардың 5-не дейін Жаналин уақытша 3 ай сынақ мерзімінде басшы болып қызмет атқарған. Осы уақытта Жаналин 2016 жылы желтоқсанның 9-ында өзіне бұйрық шығарып 270 мың теңге сыйақы тағайындаған. Алайда қызметтік ережелеріне сәйкес сынақ мерзімінде ешқандай басшы өзіне сыйақы тағайындай алмайды. Аталған шағым бойынша мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттік тексеріс жүргізіп заң бұзушылықты толық дәлелдеген екен. Бірақ Хамзат Жаналин өзіне аударылған ақша туралы білмейтінін айтып, тағылған кінәні мойындамады. Маған тағылып отқан осы кінә бойынша мен мойындамаймын. Себебі бұл сыйақыны алу бойынша мен ешқандай бұйрыққа өзіме деген нақты бұйрық жоқ, өзіме деген. Ал шенеуліктің банк карточкасына түскен ақшаны қалай көрмедіңіз деген сауалға да өзінің уәжі бар екен. Айта деген. Қанша сумма алғанын, сіз айлығыңызды білесіз ба? Жоқ, мен карточкам өзімде жоқ қой, сол ғой, мен білмей тұрмын. Карточкамды әйелім ұстайды. Кінәні шағым берушіге аударып, әйелімен ақталмақ болған Хамзат Жаналин қанша жалтарғанмен қызметтік бабында жіберген өрескел қателік үшін әшкере болып, кеңес тарапынан қатаң сөгіс алды. 270 мыңды келмей жатып төрмеен кідіп қалтаңызға саласыз карточка әйелім деді. Со біз тексергеннен кейін орнына саласыз, сөйтіп тұрып өзіңізге герой атағын беріп жатсыз. Өзің келіп салдым орнына, мемлекетке шығын келтіргенді орнына келтірдім деді. Біз болмасақ сіз оны талан-таражға салатын едіңіз. Сіз үкіметтің алдында қандай подпись жасадыңыз, айтыңызшы. Келмей жатып 270 мыңды қалтаға салуға. Сондай-ақ кеңес барысында облыстық жерді пайдалану мен қорғалуын бақылау басқармасының басшысы Саяш Ахметов қол астындағы қызметкерлерін негізсіз жазалаған үшін ескерту алды. Ал Қарағанды қалалық жер қатынастары сәулет және қала құрылысы басшысы Сабыржан Дәутбергеновке сот істеріне қатыспаған үшін, яғни заңды құрметтемеген үшін ескерту берілді. Айта кетейік, аталмыш екі бөлімнің басшылары да бүгінгі әдеп кеңесіне де қатыспады. Следует отметить, что статьей 10 закона Республики Казахстан о государственной службе Республики Казахстан определено, что государственный служащий обязан соблюдать Конституцию и законодательство. Әдеп жөніндегі кеңес мемлекеттік қызметкерлерді жазалап қана қоймай, оларға қолдау көрсетеді дейді кеңес төраға. Сондықтан жасалған әрбір іске жауапкершілікпен қарап кеткен қателіктерден сабақ алу керек. Мемлекеттің заңы мен мүлкін құрметтеу әрбір мекеме басшысының міндеті дейді кеңес мүшелері. Жанайдар Мәкен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалықпен жалғастырайық. 65 жылдық тарихы бар Тәттімбет атындағы өнер колледжі 10 жылдан астам бойы қаламыздан сайғақ құрлы сая таппай әр жерде көшіп жүрген еді. Өнерпаздар қауымын алаңдатқан мәселе облыс әкімі Ерлан Қошановтың араласуымен шешілді. Бұл мәселені ақпарат құралдары да бірнеше рет жариялап, парламент қабырғасында мәжіліс депутаттары да көтерген болатын. Енді өнер сүйер қауым үшін сүйінші жаңалық. Аталмыш колледж Евней Букетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетіне қарасты оқу ғимаратына тұрақты қоныстанды. Тәттімбет атындағы колледж көп жылдан бері жетім баладай әр жерге көшіп қонып жүрген, ақпарат құралдарды бірнеше рет жариялап, мәжіліс депутаты Нұрлан Дулатбеков те үкімет мінберінде айтып жүрген. Өнер колледжінде Тәттімбет атындағы академиялық оркестр мен 3 театр бар. Олар білім ордасының бөлмелері тар болғандықтан өздері орын тауып, кейде сығылысып дайындалып жүрген. Енді ол қиындықтың бәрі артта қалып, өнер ұжымы жаңа орынға орналасты. Ал жаңа ғимарат Қаржы министрлігінің мемлекеттік куәлік жөніндегі комитетінің бұйрығымен республика балансынан облыстың қарамағына берілді. Ұлама қайын барлығын қазір қарастырып жатыр. Осы жаңағы
жөндеуден өткізу барлығын. Одан кейін дәрежанда тұрған инструменттер, кейін балларға жаңа ұлттық кейін оркестрді отырған, компьютер дейміз, интерактивный доска дейміз, сатақта соның бәрін алуға қазір үш бет бұрып өздері шешім қабылдап отыр. Ғимараттың аумағы 3,5 шаршы метр. Колледжде 19 мамандық бойынша 600-ден астам студент оқиды. Оның ішінде өнерпаздар, музыка пәнінің мұғалімдері және кітапханашылар да осы оқу орнында даярланады. Бүгінде нысанды қайта жөндеуге білім басқармасынан қаражат бөлініп, байқау жарияланды. Сонымен қатар облыс әкімінің нұсқауымен ұлттық киімдер алуға да қаржы қарастырылмақ. Оған қоса қажетті музыкалық аспаптарды алу жолдары қарастырылып, жыл сайын кезең-кезеңмен тиісінше көмек көрсетіледі. Тағы да енді жөндеу жұмыстары біткеннен кейін қазір колледж әкімшілігі тапсырыстарын даярлауда, соның аясында қосымша қаражат қарастырылады. Жаңа оқу жылынан осы жаңа ғимаратта, жаңа жөндеу жұмыстары жасалған ғимаратта қарсы аламыз деп отырмыз. Өнер ұжымының айтуынша, бұған дейін колледж ғимаратына студенттер сыймағандықтан оқу орнының әкімшілігі 3 қабатты жатақхананың 2 қабатын дәрісханаға айналдырған. Онда колледж ғимараты тар және талапқа сай емес, әрі жатақханада шулы сабаққа дайындалуға кедергілер көп болады екен. Енді қуанышты шара елбасының рухани жаңғыру бағдарламасына сай атқарылуда, дейді білім басқармасының басшылары. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылы аймақ бойынша тоғандардың маңында 3 тонна қоқыс жиналған. Тұрмыстық қалдықтардың үйінділері жаз бойы жиналып, қыс бойы қарасынан көрінбей, көктем шыға су қоймаларын ластауда. Тазалық сақтауда қандай ережелер бұзылды? Жалпы жиналған тұрмыстық қалдықтарды тазартуға кім жауапты? Осы жайында табиғатты қорғау және орман шаруашылығына жауапты мамандар баспасөз мәслихатында айтып өтті. Қарағанды облыстық орман шаруашылығы инспекциясының басшысы бұқаралық ақпарат құралдарымен кездесуінде өткен жылға атқарылған шараларға тоқталып кетті. Айта кетсек, 2016 жылы 90 километр су айдындары тазаланды. Судан 500-ден астам ау тәркіленді. Андрей Кимнің айтуынша, аймағымызда заңсыз балық аулап, нәпақа табатындар да аз емес көрінеді. Заңсыз балық аулайтындарға тиісті шаралар да қолданылады, дейді. Было очищено, убрано где-то около 90 километров. Жыл сайын республика бойынша таза су айдындары атты балық акциялары ұйымдастырылады. Мұндай шаралардың басты мақсаты табиғатты таза қалпында сақтап қалу. Әрине, жылда кездесетін бір мәселе ол су қоймаларының маңы лас, қоқысқа толы. Оның үстіне заңсыз балық аулайтындар саны да жыл өткен сайын азайғанның орнына көбейіп келеді. Жалпы облыс бойынша 5000 гектарға жуық жерді тоғандар алып жатыр. Оның 130-сы балық шаруашылығы қолға алынған су айдындары. Жиын барысында мамыр айы балықтардың уылдырық шашатын кезекендігін ескеріп кетті. Сол себепті де осы кезде су қоймаларына тазарту жүргізу керек. Өйткені тұрмыстық қалдықтар балықтардың қозғалысына қиындық тудырып, кейде аса қауіпті заттар түсіп, уланып жатады екен. Ежегодно в период нереста рыбы. Әр жылы балық уылдырық шашатын кезде аулауға тыйым салынады. Жергілікті су қоймаларын алып қарасақ, Балқаш көлінде сәуірдің бірінен маусымның біріне дейін барлық балық түрін аулауға тыйым салынған. Ал осы қала маңындағы өзен көлдерде балықтың екі түрін аулауға болмайды. Яғни көксерке мен тұқыны аулауға тыйым салынған. Берілген мәліметтерден соң журналистердің табиғатты қорғаушыларға қояр сұрақтары болды. Скажите, как тоғандарға ау қойып, заңсыз балық аулайтындарды қалай анықтайсыздар? Использование запрещенных рудилов, данная статья. Егер де ау табылған жағдайда ескі ау болса көрініп тұрады, ал нақты ау салып жатқан жерінен қолға түспесе, кім салып кеткендігін анықтау мүмкін емес. Инспекция жетекшісі таза су айдындары атты республикалық табиғатты қорғау акциясына тұрғындарды атсалысуға шақырды. Айта кетейік, мамыр айының 1-ші жұлдызынан 31-ге дейін республикалық табиғатты қорғау акциясы жалғасады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспандастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Білім біліктілігі мен қарым қабілеті жағынан имамдар сынға түсті. Нұрлы мінбер деп аталатын сайыс биыл алғаш рет өткізіліп отыр. Себебі бүгінгі заманда дін өкілдеріне қойылатын талап жоғары. Олар жан-жақты сауатты болып қана қоймай, салт-дәстүрді білетін, әрі шешен сөйлейтін және заң тұрғысынан да білгір болуы шарт. Оралбай Әділбекұлы аталмыш сайысқа қатысушылардың бірі. Ол қалалық нөмірі 1-ші мешіттің найб имамы. Бірнеше бөлімнен тұратын жарысқа барынша дайындалып келгендігін айтты. Және де осындай іс-шара әрі қарай жалғасын тапса, әмбебап имамдар саны едәуір артады деп сенім білдірді үміткер. Бұл бастама, жақсы бір бастама деп есептеймін. Себебі осыменен азаматтардың білімге деген, қызметке деген құштарлығын оятады. Діннің өркендеуіне бұл да бір үлесін қосады.
Бес кезеңнен тұратын сайысқа өңірімізге қарасты аудан, қала мешіттерінен 7 имам өзара сынға түсті. Дін қызметкерлері алдымен өздерін таныстырып, одан кейін тақырыпқа сай сұрақтарға жауап беру арқылы білімдерін көрсетті. Сонымен қатар түрлі жағдаяттарда өз-өздерін ұстау мәнері мен психологиялық дайындықтары да бағаланды. Қорытынды кезеңде қатысушылардың уағыз айту шеберліктері мен тіл байлықтары сыналды. Міне осындай бөлімдерден тұратын сайыста қарсыластарынан оқ бойы оза шапқан Бұқар жырау ауданы Ростовка ауылының имамы Естай Әбдіғали республикалық додаға жолдама алды. Сәлем сөздің атасы. Жиналғанда имамдары әрелдердің бойымдағы өнерімді дәлелдермін. Мұхаммед пайғамбардың сүннеті мен ассалаумағалейкум сәлем бердім. Кім қайсы жеңіп шыққан болса, ол республикалық осындай сайысқа қатысады барып. Егер де сол сайыстан ұтқан имамдар үлкен қажылыққа жолдама алады. Екінші, үшінші орынды иеленгендер, олар умра қажылықтарын иеленеді. 21-ші ғасырдың зияткер имамы аталу үшін олар тек дін тұрғысынан ғана емес, сондай-ақ заң жағынан да сауатты болуы керек. Бұл бүгінгі заман талабы. Сол себептен аталмыш сайыс осы бағыттарды қамтыған имамдарымыздың шынайы білім додасына айналды. Анар Қанатқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қалалық ветеринария бөлімі қауіпті аурулардың алдын алу мақсатында үй жануарларына егу жұмыстарын жүргізуде. Көктемгі екпе жұмыстары шілде айына дейін жалғасады. Бұл мезгілде жас төлдерді тіркеуге алатын бірдейлендіру шарасы мен қан алу және егу жұмыстары атқарылады. Ветеринарлық жұмыстарға 4,5 миллиондай қаржы бөлініп, қаламызда барлық мал түрлеріне жүргізіледі. Шаһарымыздағы жалпы 400 жылқы, 2500 ірі қара, 2800 бас ұсақ мал егіледі. Сондай-ақ 2000-дай итке құтыру ауруына қарсы 600 бас шошқаға да профилактикалық жұмыстар жүргізіледі. Бұл жануарлардың бәріне диагностикалық аллергиялық шаралар атқарылады. Атап айтқанда тексеру егу шаралары бруцеллез, туберкулез және сібір жарасы сияқты қауіпті ауруларға қарсы орындалады. Талғат Оспан, Михайлов елді мекенінде сиыр бағады. Табында 25 сиыр бар. Айтуынша ветеринарлық жұмыстар жүргізілмесе табанға мал қосылмайды. Бұзау кезінде сырға салынады, сонан басталады. Жаңадан сатылып алынған сиыр болса, уақытында сырға салынады. Сол документ бойынша егіледі, ауру мал қосылмайды табынға. Бірдейлендіру жұмыстары аясында мал төлдеген соң әрі қараның жас төліне 7 күннің ішінде сырға салынып, тіркеліп базаға енгізіледі. Базаға енген төлге бірден төлқұжат беріледі. Төлқұжатқа мал иесіне қажетті толық мәліметтің бәрі жазылып, сол малға жасалған жұмыстар белгіленіп отырады. Ағымдағы жылы бірдейлендіру жұмыстарына 1 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Бүгінде бұл шаралардың жартысы орындалған. Тиісті жұмыстардың барлығын ветеринарлық станцияның мамандары атқарады. Бірдейлендіру жұмыстары бүгінгі күні жүргізіліп жатыр. Бұл биылғы төлдерге жүргізілет негізгі әрі қара малдарда 7 күннің ішінде бастап, бүгінгі қалада 300 бастай әрі қара мал төлі бірдейлендірілді. Бұған да үкіметтен қаражат бөлінген. Сырғасы бүгінгі күні жеткілікті және жүргізетін жұмысқа 1 миллион теңге ақша бөлініп отыр. Еске сала кетсек, өткен жылы аймағымызда ірі қара малынан сібір жарасы шығып, үлкен мәселе туындаған болатын. Сондықтан осындай келеңсіздіктер қайталанбас үшін жергілікті билік ветеринария саласына ерекше мән беруде. Мамандардың пікірінше, көктемгі маусым барысында әзірге қауіпті аурулардың белгісі байқалмаған. Ал күзгі профилактикалық жұмыстар қыркүйек-қараша айларының аралығында жалғасады. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымызда қазақ күресінен Сарыарқа барысы облыстық турнирі басталды. Арқаның түпкір-түпкірінен келген 200-ге тарта палуан 3 күн бойы күш сынасатын болады. Республикалық Қазақстан барысы бәсекесіне тікелей жолдама беретін турнирдің ашылуына федерация басшылары мен атақты жаттықтырушылар қатысты. Аймағымыздың 9 аудан 9 қаласынан келген 195 спортшы жеңіс үшін жанын салуға дайын тұр. Осымен 6-шы мәрте жалауын көтерген Сарыарқа барысы турнирі биыл да жоғарғы деңгейде өтеді деп күтілуде. Себебі өткен жылдарға қарағанда палуандардың саны да сапасы да өсіп келе жатыр, дейді жарыстың бас төрешісі. Негізгі міндеті Қазақстан барысына елбасымыздың жүлдесі үшін жолдама үшін күресіп отыр. Бұған дейін ауылды жерде бірінші этаптары болды, екінші этаптары ауданды жерде болды, үшінші этаптары осы мында қалаға кеп іріктеу жарысын жасап жатырмыз. Бұл жерде палуандардың бәрі мықты, бәрінен үміт күтеміз, бірақ енді бағы жанған палуан
осы Қарағанды облысымыздың намысын қорғайды. Екі балуан ертең жарыста белгілі болады. Турнирдің алғашқы күніндегі 2-1 белдесуін таза жеңіспен аяқтаған Марлен Жанғабылов Қарағанды қаласының намысын қорғап шығып отыр. 82 салмақ дәрежесінде күресетін жас балуан аталмыш турнирге бір жыл бойы дайындалған. Тек жеңістен ғана үмітті Марлен алдағы уақытта арқа елінің намысын халықаралық жарыстарда да қорғасам дейді. Біздің балуан Қарағанды намысын қорғап отыр. Бірінші белдесу өте енді қатты қиын болды деп ойлаймын. Бір өзіме ыңғайлы қарсылас түсіп жеңіске жеттім. Енді осы таза жеңіспен бүгінгі жарыста енді үмітім бар. Ақтық айқасқа шығам деген. Сол өз Қарағанды қаласын намысын қолдан жібермеймін. Айта кетейік, Сарыарқа барысы облыстық қазақ күрес турнирі 3 күн бойы жалғасатын болады. Жауырыны жерге тимеген спортшыларға федерация және спорт басқармасы тарапынан бағалы сыйлықтар табысталады. Ал салмағы 90 келден асатын түйе палуанның үздік шыққан екеуі ғана республикалық Қазақстан барысы бәсекесіне жолдама алады. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.